Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Алда көретіндеріңіз. Қарағанды облысында биыл 10 айда шамамен 2 миллиард теңге көлеміндегі бюджет қаржысынан игерілмей қалған. Бұл туралы облыс әкімдігінде өткен аппарат жиынында айтылды. Фармацевтикалық логистикалық орталықтың және Prolux LTD компаниясының қызметкерлерінің жалақысы жаппай 10%-ға көтеріледі. Елбасының жолдауынан кейін мекеме басшыларының шешімі жылдың соңына дейін орындалмақ. Олжас Сүлейменов Болашақ академиясының құрметті профессор атанды. Қарағандыда белгілі ақын әрі жазушының қатысуымен халықаралық ғылыми-практикалық конференция бастау алды. Қарағанды облысында биыл 10 айда шамамен 2 миллиард теңге көлеміндегі бюджет қаржысынан игерілмей қалған. Бұл туралы облыс әкімдігінде өткен аппарат жиынында айтылды. Жиналыста аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуы қорытындыланды. Қарағанды, Балқаш, Сәтпаев қалалары және Нұра ауданы. Дәл осы жерлерде қазына қаржысы игерілмей қалған. Жалпы сомасы 1 миллиард 700 миллион теңгені құрайды. Тізімде көш бастап тұрған облыс орталығы. Қарағанды 1 миллиардтан аста мемлекет қаражатын игермеген. Сәтпаев қаласына 146, Балқашта 51, ал Нұра ауданында 61 миллион игерусіз қалған. Такой не очень хороший, то, что ожидали. Көрсеткіш біз күткендей болмай шықты. Онай қорытынсы бойынша 1 миллиард 700 миллион теңге игерілмей қалды. Қарағанды көш бастап тұр. 127 миллион теңге экономика саласа, барлық қала және аудан әкімдеріне айдын соңына дейін тағы бір тексеріп игеру тапсырылады. Ал жалпы республика бойынша қарасақ, біз 7-ші орында тұрмыз. Елді мекендермен бірге аймақтың екі басқармасы да бюджет қаржысын уақытылы игермеген. Олар төтенше жағдайлармен жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру. Облыс әкімі Ерлан Қошанов себептері туралы әрбір басшыдан жеке сұрады. Те жители, которые поднимали, когда я посещал. А дорогу, автобус. Там по школе они ставили вопрос. Ну, по школе сегодня они ходят через дорогу, что, в принципе, 80, по-моему, что. Сондай-ақ аппарат кеңесінде кәсіпкерлерге берілетін шағын несие берудегі өзгерістер сөз болды. Несие стартап жобаларға ғана емес, нақты кәсібі бар жандарға да тиесілі. Өткен үкімет отырысында бірқатар өзгерістер орын алғанын білесіздер. Енді 10 күннен кейін жаңа ережелер кіреді. Онда бүгінде кәсібі бар жандарға да қолдау көрсетіледі. Қалалық микрокредиттен бөлінбей қалған 283 миллион теңге даму қорында банктерде жаңа шарттар бойынша орналасатын болады. Қазір әкімшілік жарты жобаны аяқтап, шұғыл түрде банктерге жіберу керек. Аймақ басшысы кәсіпкерлік басқармасына бұл мәселені жергілікті атқарушы органдармен бірлесе қысқа мерзімде шешуді тапсырды. Айжарқын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Фармацевтикалық логистикалық орталықтың және Prolux LTD компаниясының қызметкерлерінің жалақысы жаппай 10%-ға көтеріледі. Елбасының жолдауынан кейін мекеме басшыларының шешімі жылдың соңына дейін орындалмақ. Алайда тауар бағасы көтерілмейді және жұмысшылар саны да қысқармайды. Бұл қаражат қосымша қордағы қаржы көздерінен қарастырылады. Компания басшыларының пікірінше, фармацевтикалық логистикалық орталықта 53 адам жұмыс істейді. Қызметкерлердің орташа жалақысы 160 мың теңгенің шамасында. Компанияның логистикалық жағдай толық қарастырылған. Транзиттік тасымалдау және дәрілерді сақтау қоймасы бәрі де талапқа сай ескерілген. Фармацевтикалық орталыққа әлемнің 150 елінен медикаменттер әкелінеді. Сонан соң Қазақстанның түкпір-түкпіріне тарайды. Бұл мекеме еліміздегі алғашқы автоматтандырылған дәрілік препараттарды сақтау орталығы болып саналады. Біздің берешегіміз валютаға байланысты қымбаттайды екесе, бізге клиенттердің берешегі екесе төмендеп кетеді өйткені теңгенің құны түскеннен кейін. Сондықтан осындай бір соңғы екі жыл қиын болды, сондықтан мұрша болмады көтеруге. Ал биыл біріншіден экономикалық жағдай кішкене түзеле бастады, беті бері қарады. Екіншіден енді халықтың
халяпқатын көтеру деген омаңызды жұмыс, оған сөз жоқ, оны көтереміз. Пролюкс Елтеді кәсіпорын 2010 жылдан бері түрлі қажеттілікке сай диод шамдардың бірнеше түрін шығарады. Мұнда 60-тай адам еңбек етеді. Сонымен қатар компания өңірде энергиялық қызмет көрсетіп және мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасы аясында қызмет атқаруда. Енді бұл компанияда жұмыскерлердің жалақысын жаппай көтеруді көздеуде. Зауытта жылда мамандардың жалақысын инфляцияға байланысты шамалы көтеріп отырады. Ал биыл бірден 10%-ға көтерген. Мұндағы жұмыскерлердің орташа жалақысы 140 мың теңгенің айналасында. Ай сайын зауыт жоспарлы межесі орындалса, қызметкерлерге сыйақы да беріледі. Новым посланием президента глава государства обратился к бизнесу. Елбасының кейінен жарияланған жолдауында бизнес саласында жұмыскерлердің еңбекақысын көтеруді тапсырған. Біздің құрылтайшылар зауыт өнімдерін өсуіне байланысты жұмыскерлердің жалақысын 10%-ға жоғарылатуды жоспарлап отыр. Елбасының тапсырмасымен бизнес саласында да еңбекақы жоғарылауда. Бұл науқанға облыстағы кәсіпкерлер де атсалысып жатыр. Жаңабек Нарт, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 15 адам, оның ішінде бір бала уланған дөнер сататын дүңгіршек тексерістен кейін жабылып тынды. Дауға қалған сату орнына жоспардан тыс бақылау жүргізілгенде бірнеше өрескел құқық бұзушылықтар анықталды. Лабораториялық зерттеудің нәтижесінде ауруханаға түскен 15 науқастың 5-еуінде ішек инфекциясы диагнозы расталмаған. 8 адамда жіті ішек инфекциясы анықталып, тағы 2-еуіне сальмонеллез диагнозы қойылды. Жаппай уланудан кейін іле-шала тексерген мамандар дөнер сататын дүңгіршекте ыстық судың залалсыздандыру құралдарының жоқтығы белгілі болды. Ол аздай мұндағы азық-түліктер сапасын растайтын құжатсыз қолданылып келген. Ал дүңгіршек қызметкері жұмысты медициналық картасы істеп келген екен. Лабораториялық зерттеуге азық-түліктердің су құбырының сынамалары алынды. Осының нәтижесінде донер сату орнының санитарлық нормаларға сай емес, әрі 15 адамның улануына себеп болғаны расталды. Қазіргі кезде дүңгіршек жұмысын тоқтатты. Олжас Сүлейменов Болашақ академиясының құрметті профессор атанды. Қарағандыда белгілі ақын әрі жазушының қатысуымен халықаралық ғылыми-практикалық конференция бастау алды. Ауқымды шара ағартушылық және мәдениеттің негізі ретінде руханилік пен адамгершілік тақырыбына арналды. Белгілі ақын арқа жеріне көп жылдан кейін енді келіп отырған көрінеді, және студенттермен кездескеніне өте қуанышты. Олжас Сүлейменов өзінің болашақ модулін ұсынды. Ол ақылды саясат, дұрыс экономика және тірі табиғат. Барлығы жастардың қолында, дейді қоғам қайраткері. Жастар солар біздің болашағымыз. Вот. Солар сол үш нәрсені жинап, ертен елімізді көтереді сол нәрселермен. Соған өзім батамда айтайын деп келдім ғой осы жиналысқа. Академияның проректоры Татьяна Смолькинаның сөзінше, мұндай кездесулер жиі өткізіліп тұрады. Биыл студенттер Олжас Сүлейменовпен жақынырақ танысуға ниет білдірген. Өз кезегінде ақын шақыртуды қуана қарсы алған. Болашақ академиясы жас ұрпақтың рухани адамгершілік тәрбиесіне ерекше назар аударады. 2010 жылдан бері біз дәстүрлі түрде елімізге белгілі тұлғаларды шақыртамыз. Биыл студенттердің қалауымен Олжас Сүлейменовті шақырттық. Біздің студенттер ол кісінің шығармашылығына қызығушылықпен қарайды, және жеке өзімен танысқылары келді. Өскелең ұрпақты рухани адамгершілікке тәрбиелеу мақсатында біз халықаралық конференция ұйымдастырдық. Конференция барысында Олжас Сүлейменов Болашақ академиясының құрметті профессоры дипломымен марапатталды. Жазушы мантия киіп, оқу ордасының басшылығына алғысын білдірді. Конференцияда қазақстандық ғалымдардан бөлек көршілден келген қонақтарда сөз сөйледі. Сондай-ақ Алматы, Астана және Шымкент қалаларының профессорлары да баяндама оқыды. Конференция 8 қарашада шығармашылық зертханалар түрінде жалғасады. Әжірқы Сесен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қайырымдылық етсең, қайырын көресің. Қарағанды банк колледжінде үміт сәулесі қоғамдық қайырымдылық қорының ұйымдастыруымен шексіз ізгілік пен мейірім атты аймақтық фестиваль өтті. Жыл сайын өткізілетін шараның басты мақсаты балаларды қоғамдық ортаға бейімдеп, физикалық тұрғыдан шектеулеріне қарамастан бойында талатын ашуға ықпал ету. Зағиып жандарға көмек көрсетуді адами парзымыз деп білетін Татьяна Кравченко үміт сәулесі қоғамдық қайырымдылық қорын осыдан 20 жыл бұрын жұбайымен бірігіп ашқан. Бүгінде ұйымда 120 бала тәрбиеленіп, 30-дан аса қызметкер жұмыс жасайды. Мүмкіндігі шектеулі балалардың құқықтарын қамтамасыз етіп, өмір сүру сапасын жақсарту мақсатында биыл 14-ші рет ұйымдастырылып отырған фестиваль алдағы 3 жылда Қарағанды өңірінде өткізілмек. Физикалық шектеуліктеріне қарамастан біздің балалар өте талантты. Мақсатымыз олардың шығармашылық бастамаларын одан әрі дамыту. Сондай-ақ осынау зағип жандарға материалдық, моральдық және психологиялық тұрғыдан қолдау көрсету біздің адами борышымыз деп білемін. Өмір көшінен қалмай, өз өнерлерін көпшілікке паш еткізуіне жағдай туғызатын фестивальға 800-ге жуық мүмкіндігі шектеулі балалар қатысты. Байқауға қатысушылардың бірі шарықтата ән шырқаса, енді бірі би билеп көрерменнің ықыласына бөленді. Тағдыр тауқыметін тартса да қиындыққа мойымаған сондай жандардың бірі Зухра атты биші қыз. Арбаға таңылса да өз күшіне нық сенімді өнер иесінің басты арманы жеңіске жету. Маған билеген өте қатты ұнайды. Бимен айналысқаныма биыл 5 жыл. Бар қиындықты ұмытып, өзімді бақытты сезінемін. Өмірімнің мәнін осы би өнерінен таптым десе де болады. Мүмкіндігі шектеулі деп аталғанымен осынау жандар да қоғамның бір мүшесі санатында. Сондықтан жұрт алдында өздерін мойындатқызып, өмірге талпынысын арттыруға сеп болатын мұндай шаралардың қашанда маңызы зор. Фатима Құлтаева, Дастан Шанин, Айдын Жақан, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда қоян қолтық ұрыстан ерлер мен әйелдер арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты өз жалауын көтерді. Женгімпаздар әлем чемпионатына жолдама алады. Байрақты бәсекеге 14 облыстан 200-ге жуық спортшылар қатысуда. Үздіктер 9 салмақ дәрежесі бойынша анықталатын болады. Бесінші рет өткізіліп отырған жарыстың мақсаты әлем чемпионатына Қазақстан құрамасын іріктеп, спортшылардың кәсіби шеберлігі мен төрешілердің біліктілігін арттыру. Ұрыс жеке командалық есеп негізінде өтті. Команда бойынша әр салмақ дәрежесіне тек 2 спортшыдан қатысуға рұқсат етілген. Ұйымдастырушылар өңірімізде спорттың бұл түрі жылдан жылға қарқынды түрде дамып келе жатқандығын айтады. Біздің спецназдар, бүкіл бүркіт спецназы, мысалы, ГРУ спецназы, барлығында бұл вид спорта. Бұл негізгі спорт болып саналады. Сонымен олар барлығы біздің Қарағанды облысының чемпионатына келеді. Яғни іріктеуден өтеді, осы чемпионатқа қатысып отыр. Бізде негізгі іріктеу өте жақсы, Қарағанды облысының дамуы өте керемет. Қоян қолтық ұрыс, бокс, еркін күрес ережесі жекпе-жек элементтерін өзіне біріктірген спорт түрі. Елімізге бұл спорт 90-шы жылдардың ортасында келді. Шымырлық пен қайраттылықты талап ететін додада облыс намысын қорғаушылардың бірі қол жекпе-жек пен кикбоксингтан Қазақстан Республикасының спорт шебері Мадихьянов Жандос. Ол бірінші кездесуінде солтүстік Қазақстан облысының спортшысын 8-0 есебінде ұтқан, ал келесі қарсыласы алматылық спортшы. Я осы Қарағанды облысында дюшшада біз өзіміз сбор өткіздік оқу жаттығу. Мен осы чемпионат мира отбор, чемпионат мира Санкт-Петербургта болады деді. Соған енді весім 55 килода жарысқа шығып жатырмын. Весімде чемпион мира бар, чемпион Европы. Енді бар өнерімді көрсетіп, бірінші орын алуға тырысам. Екі күнге жоспарланған байрақты бәсеке ертен өз жалғасын таппақ. Жарыс жеңімпаздары 2019 жылы мамыр айында Санкт-Петербургте өтетін әлем чемпионатында ел намысын қорғайды. Сондай-ақ жүлделі орын алғандарға Қазақстан Республикасының спорт шебері атағы берілетін болады. Әсем Қажыбек, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.